соңғы жылдары әлемнің көшбасшы құрамаларымен жоғары деңгейде өнер көсетіп жүрген топтан жан көрлердің күтетіні мол астанаға италияның фабио Фаннини, андреа сеппи симоне балели және паоло лоренци сынды мықты ракеткалар келіп отыр ал біздің құрамда кімдер ойнайды осы және өзгіде спорт жаңақтары тілші топтамасында кездесу елордадағы дәулет спорт кешенінде өтеді қазақстан осы ойында жеңіске жететін болса үздік сегіздіктің қатарына қосылады біздің құрама биыл ширек финалда бельгиядан ұтылған еді италия жартылай финалға дейін жеткен болатын олар рейтингте бізден жоғары тұр айта кету керек теннистен өтетін дүбірлі додада ел намысын тәжірибелі михаил кукошкин мен андрей голубев александр недовесов және алғаш рет дмитрий папко қорғайтын болады ал бүкіл әлемдік бокс сериясында өнер көрсететін астана арландары алдағы касикус венесуэла командасымен болатын кездесуге кімдер қатысады боксшылардың тізімін жариялады бас бапкер бұл кездесуде үш қазақстандық және екі хорватиялық легионерге сенім артуды жөн санап отыр олар олжас сәттібаев Закер сафиуллин мен Асланбек шымбергенов және Хрвоя Сеппен филип хргович біздің боксшылар қазіргі кезде каракаста дайындық жүргізіп жатыр бұл бокс кеші наурыздың жетісіне жоспарланған сондай ақ құрлықтың хоккей лигасының плей офф басекесінің үшінші кездесуін астанада өткізген ел орданың барысы омбыдан келген авангардты үште 0 есебімен минутты. биылғы маусымда авангардтан қатарынан алты ойында жеңілген жерлестеріміз соңғы екі кездесуді өз пайдасына шеше білді тіпті қақпаларын голдан сақтап қалды әрбір кезеңде бір шайбадан соққан назаров шәкірттері қорғаныста өте сауатты ойнады Ожас оңтүстік ақпарат